Қазақстандық 1200 полицей жаңғырып жаңа форматқа ауысады. Тәртіп сақшылары 3 айлық қысқа курстарға қатысып, кейін полиция академияларында жарты жыл оқиды. Бұл туралы ішкі істер министрінің орынбасары Жанат Сүлейменов мәлімдеді. Сондай-ақ ішкі істер органдарының реформасы аясында осы жылдың алғашқы 6 айында полиция қызметкерлерін кезектен тыс аттестациясы ұйымдастырылады. Ол бірнеше кезеңге бөлініп, алғашқысы қаңтардың аяғында басталуы тиіс. Айта кетейік, бұл реформа барысында ішкі істер министрлігі де 450 басшыны қысқартып, күзет рөлін атқарып келген 4,5 мың тәртіп сақшысын бұл қызметтен босатылады. Ал осының арқасында үнемделген 5,5 миллиард теңге сол мекемелерге күзет агенттіктерін жалдау үшін жұмсалады. Сондай-ақ ішкі істер министрлігі өкілдері жаңа жылдық демалыс кезінде елдегі қылмыстық ахуал жайлы айтып берді. Қаңтардың алғашқы аптасында 5000-нан астам адам заң бұзушылық болған. Оның ішінде қасақан адам өлтіруге қатысты 39 оқиға тіркелген. Жаңа жылды жанжалмен бастап, елді елең еткізген Қарағандыдағы оқиға бойынша да мәлімет берілді. Желтоқсанның 31-нен қаңтардың 1-не қараған түні көне Рим мейрамханасында бірнеше адам сөзге келіп, ұрыс соңы төбелеске ұласқан еді. Салдарынан бір азамат көз жұмып, үшеуі жарақат алған. Жалпы сол түні мейрамханада мерекені 400-дей адам тойлаған, ал жанжалға қатысқандар 14 адам. Оқиғадан соң 8 адам қамауға алынып, біреуіне іздеу жарияланды. Полицейлердің айтуынша, кикілжің демалып отырғандар мен мейрамхана қызметкерлер арасында туындаған. Таңғы 4 шамасында бұл жерде ең басты мәселе жаңағы келушілер, қонақтар музыканы сөндірмеңдер деген талап қойған. Уақыт болса таңғы 4, сол себептен араларында осындай ерегіс басталып кеткен. Шығып өз достарына хабарласып, сол жерге қосымша азаматтар шақырған. Жана қаза тапқан бала сол мейрамханада отырмаған, ол сырттан келген. Жалпы бұл жерде ұлтаралық ешқандай да қақтығыс жоқ. Төбелесті шығарған жақ қана емес, жалпы екі жақта жазаға тартылатын болады. Оның қазір өздеріңізге белгілі тергеу амалдары кезінде анықталатын болады.